Үй жағдайында өт тазалауды айтып берейін мен сіздерге. Ешқандай шлангы жұтпайсыздар, тек магний сульфаттың арқасында өтіңізді тазалап аласыздар. Сразу айтып қояйын, 6 айда 1 жылда 1 рет істеледі. Апта сайын, 1 ай сайын істеуге болмайды. Сосын енді диета ұстайын деп жатқан адамдар болса, көбінде салмақ түспейді өттің толғанынан. И тамақтың көп жеудің келген әсері де содан, өттің толып кететін болса, тамақ жегің келіп тұра береді. Енді магний сульфатты аласыздар. Егер салмақтарыңыз 70 килодан 100 килоға дейін болатын болса, 2 пачкасын аласыздар, 50 грамын. Соны таңғы уақытта, 5-тің уақытында тілді күйдірмейтін, бірақ жылылау су аласыздар да, ішіне саласыздар порошокты, 50 грамды жақсылап араластырасыздар. Одан кейін оны ішесіздер. Іш болғаннан кейін арқасынан 400-500 грамм жылы су ішесіздер. Сонда сіздерде вообще 700-800 граммдай су ішуіңіз керек. Құсқыңыз келеді кішкене, бірақ барып құсып тастауға болмайды. Сосын 1 литр 1,5 литрлік баклажкаға суды құясыздар, жылы суды. Оң жақ беттеріңізге баклажканы қойып, солай жатасыздар қырларыңызбен. Сол жатқаннан таңғы сағат 7-8-дерде ішіңіз келе бастайды, құсқыңыз келеді. Сол уақытта құсуға болады. Ең соңында аппақ болып шыққаны, значит, сіздің өтіңіз тазаланды деген сөз. Өт 5-6 рет шығуыңыз керек кемінде. Егер 1 рет шығатын болсаңыз, ода дұрыс істелген жоқ деген сөз. Оны қайталап істейсіз 1 аптадан кейін. Значит, ол өтіңіз до того қатты толып кетуі мүмкін да, из-за этого болмауы мүмкін, или суыңыз слишком ыстық болуы мүмкін, или слишком мұздай болуы мүмкін. Сол үшін соны дұрыстап істейтін болсаңыздар, үй жағдайыңызда өттеріңізді тазалап аласыздар.